Ассалаумағалейкум жігіттер, естімеген елде көп. Мына жәндегі Жетісу базарынан сатып алдым. Бұны қолдан жасаған екен. Енді біз көбінесе мотор шұқылаймыз ғой. Мотор шұқылаған кезінде резьба кейде кетіп қалады. Сондай кезде мына метчикті қолдан жасапты. Бір орекеңдер. Мына бүйтіп қоясың. Бүйтіп қысасын. Мысалы, былай қыстым. Қырын келтірім керексің, былай. Бір қол, так, екі қолмен. Мына жағын ұстап тұру керек, короче, ыңғайсыз болып отыр. Так, осылай. Жоқ, қыр келді ма? Кішкене ыңғайсыз да болып отыр. Короче, осылай қырын келтіріп тұрып қысасыңдар. Бұның бір жақсысы, мына головка кигізген екен. Пайдасы 3,5, 4 мың деп тұрған 3,5 қалдым, короче. Бұның пайдасы бізге кейде мотор шұқылған кезінде мынаны ұзартып істей бересің деді бағаншы. Мынандайлармен келген кезінде бірдеңеге мешать етеді, тіреліп қалады. Метчикше. Мысалы, мынандайлар ыңғайсыз болып қалады жұмыс істеген кезде, моторлармен жұмыс істеген кезде. Чисто мотормен жұмыс істейтіндерге ыңғайсыз болады. Бұрын мынаны алған. Бұл енді 4 құлағын бұрап отырасың ерігіп. Уақытыңды алады. Бұның бір жаман жаңағы удлинитель тығалмайсың мына жеріне. Жаңағы ұзын бірдеңке удлинительдер тығасың мынаған. Мысалы, былай да. Болмаса жаңағыдай мүйізгірт кигізесің мына жерге. Сөйтіп құрайсың. Бұл да кішкене ыңғайсыздау. Сондықтан осындай вариант бар екен. Енді жалпы мынаны айтамын, мынаның басы кәдімгі баяғы қолмен бұрғылайтын бұрғының басау деп тұрмын негізінде ше. Соған мынандай головка кигізсеңдер, тура сондай болады екен. Енді ол ондай бұрғы бар үйде бір жерде шашылып жатыр. Соның басын көремін. Болмаса осындай тоже жасап қою болады екен. Бұл да бір вариант. Естімеген елде көп дейді. Бұл енді мотормен айналысатын жігіттерге көбінесе керек. Неге десең, сол жан дегенде метчикті мына қысып қою үшін шыңғыртып қысып қоясыңдар өйстіп, сонымен жұмыс істей бересіңдер. Алыстан ұзартып қойды. Соған ыңғайлы екен бұл. Мотористерге бұл тема. Короче, өйстіп тұрып ұзартып істей бересіңдер. Жақсы. Бірақ қолдан жасап аламын десеңдер, жасап көріңдер. Енді жәндік айтып отырмын ғой, қолдан бүйтіп мынандай бүйтіп қалған бұрғы болатын баяғы. Солардың басау деп тұрмын, соның патроны ма сондай. Содан жасап алсаңдар болады екен негізінде. Мен дайын ала салдым, уақыт жоқ қой бізде. Кейде резкий машинаны тез резбасын жасап жіберуің керексің. Күн демей, сол кезде керек болады. Сол заранее алып қойғаным ба. Жалпы көрдіңдер, осындай тема бар. Мынау ыңғайсыз болады көбінесе.